моноқалалардың дамыту бағдарламасында 47 зәкірлік инвестициялық жобаларды қамтиды. Олар 27 моноқаланың экономикасын әр тараптандыру мақсатына іске асырылады. Өнеркәсіп бойынша моноқалаларды дамыту бағдарламасының шеңберінде 33 зәкірлік инвестициялық жобаларды іске асыру жоспарланған. Бүгінгі күні 33 жобаның 5-і аяқталған. Министрлік ірі инвестициялық жобаларды табысты іске асыру мақсатына маманданудың жаңа бағыттарын және бұрынғы маманданудыды қалпына келтіреді. Жаңа жұмыс орындарын құра отырып, қала құраушы кәсіпорындарын маңынан шағын және орта бизнесті дамыту мүмкіндігін айқындау үшін моноқалалардың жағдайын талдауды өткізді. Жоғарғы экономикалық әлеуеті бар Теміртау, Екібастұз, Рудный, Балқаш сияқты моноқалаларда шикізат базасы бар. Қала құраушы кәсіпорындар тұрақты жұмыс істейді. Әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылым дамыған. Осы моноқалалар бойынша экономиканы одан әрі әртараптандыру, жалғастыру, шығын және орта бизнесті мемлекеттік қолдау шараларын қолдану, өнеркәсіптік өнім өндірісін келемдерін ұлғайту қажет. Орта және төмен экономикалық әлеуетті бар Жезқазған, Сатпа, Зырянск, Лисаковск, Абай, Шахтинск, Қаражал, Саран, Жетіқара, Ридер, Серебрянск, Жанатас, Арқалық сияқты моноқалаларда мұндай проблемалар бар. Шикізат базасының тозуы, соның салдарында қала құраушы кәсіпорындардың толықтау жүктелмеуі, олардың шығындары, олардың қызмет мерзімдерінің шектеулі болып табылады. Өндірілетін кенде пайдалы қазбалардың мазмұнының айрықша төмендеуі, өтім нарығынан тұяққа тірілеу және шылғайлығы ол көбінесе осы қалалардағы бизнесті тиімділігіне әсер етеді. Осылайша Арқалық, Серебрянск және Шахтинск үш моноқаладағы жағдайды ерекше атап өткім келеді. Арқалық моноқаласын дамытудың негізгі мәселелері. NRC Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің пайдалыны қазбалардың перспективалық кен орындарын анықтау. Сондай-ақ бокситті өндіру аяқталған кейін жұмыстан босатылған жұмысшыларды 2021 жылға қарай жұмыспен қамтамасыз ету үшін Қазақстан алюминий акционерлік қоғамының қызмет түрлерін профилін өзгерту бойынша шараларды өткізу қажет. Арқалық қалалық саны 3 еседен көпке азаюын есепке ала отырып, сәйкесінші қаланың барлық инфрақұрылымының тиімді ету қажет. Мәселен, мемлекеттік жылу электр станция үшін мазут қана сатып алуға жыл сайын 1 миллиард теңге қаржылық демеу көрсетеді. Арқалық моноқаласының логистикалық әлеуетін дамыту жеделдету. Ол теміржол және көлік жолдарын дамыту қамтиды. Арқалық Жезқазған теміржолдарын құрылысы және Петропавловск арқалық Жезқазған көлік жолдарын жаңарту. Моноқаланың экономикасын әр тараптандыру үшін Қазгеология ұлттық компаниясы акционерлік қоғамның геологиялық барлау жұмыстарын өткізу. Ұлттық компаниялар мен холдингтердің моноқаланың экономикасын аса терең әртараптандыру және арқалық моноқаласында халықты жұмыспен қамтудың ұтымды құрылыммен қамтамасыз ету үшін кемінде бір зәкірлік инвестициялық жобаны іске асыруға қатысу болып табылады. Бүгінгі күні бұл мәселелер министрліктің бақылауында тұр. Серебрянск пен Шахтинск моноқалаларының проблемалары мен және шешім жолдары 4-ші слайдта толық көрсетілген. Құрметті Серік Нұхметұлы, құрметті үкімет мүшелері, жоғарыда айтылған есепке ала отырып, әрбір моноқалада дамудың кешінде жоспары әзірленген атап өткім келеді. Оларда индустриялық даму шаралары көзделген. Олар моноқалалардың тұрақты экономикалық дамуын қамтамасыз ету тиіс. Алайда тәжірибе көрсетіп отырғандай, әкімдіктердің күштері бірінші кезекте әлеуметтік мәселелерде шешуге бағытталған бюджеттік қаражаттарды игеруге жұмсалды. Бірақ бұл моноқалалардың экономикалық мәселелерін шешпейді. Сонымен бірге дамудың кешінде жоспарларын әкімдіктермен келісу кезінде индустриялық дамудың іс шараларын іске асыру бойынша міндетмелерлерде өздеріне алған. Министрлік өз қызметіне шеңберінде өзара іс қимыл жасауға және қолдау көрсетуге дайын екендігін білдіреді. Назарларыңызға рахмет.